Сәлеметсіздер ме? Мен 530 топ студенті Нежне Зәуре Болатбекқызы. Қазір біз жүрек аускультациясын жүргіземіз. Жүрек аускультациясын жүргізудің бірнеше мақсаты бар. Ол жүрек ритмін, тондарын және патологиялық шулардың бар жоқтығын анықтау үшін жүргізіледі. Жүрек тондарын аускультация жүргізуде бірнеше қағидалар бар. Олар бізде бөлме жылы болу керек және жарық болу керек. Сонымен қатар науқас бел аймағына дейін шешінген болу керек. Сонымен қатар аускультация жүргізердің алдында стетоскопта пациенттің денесіне тигізбес бұрын біз стетоскоптың басын жылытып алып қолымызға, яғни алақанымызға жылытып алуымыз керек. Жүрек аускультациясын жүргізгенде біз негізінен екі тонды естиміз. Ол бірінші систолық тон, екінші диастолық тон. Және жүрек аускультациясы негізінен 5 нүктеде жүргізіледі. Бірінші ол бізде митральды қақпақша. Митральды қақпақшаны тыңдамас бұрын біз жүрек түтікісін пальпация арқылы тауып аламыз. Және митральды қақпақша ол орта бұғана сызығымен оны ішке қаратай 5-ші қабырға аралық деңгейінде жүргізіледі. Біз аускультация арқылы екі тонды да естідік. Бұл жерде бірінші тон, екінші тонға қарағанда анық және ұзағырақ естіледі. Және бізде екінші нүкте бұл аорта қақпақшасы. Аорта қақпақшасын біз төстің сол жақ қырынан екінші қабырға аралық деңгейінде тыңдаймыз. Біз аускультацияда екі тонды да естідік. Аорта қақпақшасында екінші тон бірінші тонға қарағанда анығырақ естіледі. Келесі нүкте өкпе сабауы. Өкпе сабауымыз төстің сол жақ қырынан өкпе аорта қақпақшасына симметриялы түрде қарама-қарсы жағынан төст қырынан екінші қабырға аралық деңгейінде ести аламыз. Аорта өкпе сабауында біз екі тонды да естідік, және екінші тон бірінші тонға қарағанда анығырақ естіледі. Және үшінші нүкте бұл үштармал қақпақша тыңдаймыз. Үштармал қақпақшаны біз төс сүйегінің, еміздік тәрізді сүйегінің негізінде тыңдай аламыз. Аускультацияда бұл жерде бірінші тон, екінші тонға қарағанда анығырақ естіледі. Және келесі соңғы нүкте, төртінші нүкте бұл Боткин эрт нүктесі. Боткин эрт нүктесі аорта қақпақшасының тыңдаудың екі қосымша нүктесі болып табылады. Боткин эрт нүктесін төс қырынан үшінші қабырға аралық деңгейінде тыңдаймыз. Аускультацияда біз екінші тон бірінші тонға қарағанда анық және ұзағырақ екенін тыңдай аламыз. Жалпы осы аускультацияны қорытындылайтын болсақ, бізде науқастың жүрек тондары анық, ритмді және патологиялық шулар жоқ.